Друзья, всем привет! Барша, ассаламу алейкум! Про обзор автор на связи. Бүгін 18 қараша 2023 жыл. Сегодня 18 ноября 2023 год. Астана, Казахстан. Завтра все, пришли морозы, завтра приходят сильные морозы. У нас переобувка. Летнюю снимаем. Видите, я машину подготовил, помыл, соответственно. Колеса помыл, подготовил на следующий год. Вот, ну это сейчас будет по этому поводу видео. Видео называется «Бұл видео не туралы». Дөңгелектер айырбастаймыз қысқа. Менікі дайын тұр уже, штамповкалармен өзінікі қысқа. Зимний шина и плюс обслуживание. Это жай емес, киіп шешіндіруге ананы. Және ішіндегі колодканы тазалаймыз, реттейміз, тексереміз, жақсылап. Так, видео будет посвящено не только переобувке, а также обслуживанию тормозных колодок и тормозной системы. Раз мы уже открываем. Все, начали, поехали. Значит, болтер в прошлом году мен дайда қоямын, тазалап и тазалатқанда сыртынан силиконмен жабысадым один. Жаз бойы жапты демалып. Силикон жабысады обязательно. Сонда нормально была резина. Когда оставляете, меняете, переобуваете резину, любую, зима, лето, зиму, смазывайте силиконом. Я смазал силикон, уже пропитался, высох. Обязательно, все лето он будет впитываться. Сохраните резину. Сосын қойғанда мына жер жазып қойыңдар. Мынау мысалы передний левый, анау передний задний. Бірақ мен орындарымды айырбастадым. Өйткені, чтобы жемеу үшін, и вообще айырбастау. Неге былай емес, былай или былай. Өйткені этом рисунок болады уже сыртта. Сол рисунок бойынша дөңгелек айналдыру. Поэтому айырбастағанда егер орнымен айырбастасаңыз, тек қана былай қарау. Түсіндіңіз ғой? Былай емес. Именно тек қана солай. Ребят, видите, у меня с прошлого года я когда поменял, сразу записал переднее левое колесо, там переднее заднее колесо. Сейчас я их меняю местами и каждый сезон так буду делать. В данном случае рисунок у меня, вот стрелка показывает, видите, вот сюда. Поэтому передняя часть сюда, задняя туда. Так, болды, басаем. Сейчас шешеміз. Жаз бойы жүріп қалып қалды. Енді былай сиенді рычаг. Былай болады да, ұзындығынан. Шли ұзын. Мынандай шли ұзын сиенді. Байланыс, анау болт сынды жүрмесін. Өйткені нагрузка шли қатты да мынау. Поэтому мен айтуым бойынша мынандай қолды қолданыңыз. Мынандай қысқалау. И рычаг мынау шешілесіз. Трубаны саласыз и мүлдем жас шешіледі. Ребята, я к чему говорю, вот эти там рычаги меняйте, слишком длинно не применяйте, чтобы не сломать болты внутри, со шпильками. Нагрузка будет сильная, если такие длинные. Покороче берите вот на 17 и видите, короче, этой длины хватает. На ключ и рычаг длинный, и все, срываете. У меня там прикипела она, поэтому была опасность там сломать шпильки. Машине, как я говорю, 20 лет, 21 год пошел, поэтому имейте в виду. Есть такое понятие, как усталость металла. Туда ходят шпильки, кузов, все это. Ничто не вечно, ребят. Вот. Я, как прообзор авто, хотел бы, чтобы наши правительство, если услышать, взяли бы лицензию на эту машину. Лицензию. Права на изготовление авторские у Тойоты. Именно 30-й кузов. Может, 40-й тоже. Но почему 30-й? У 30-го, кажется, до 2003 года или до 2004 года 2 АЗФЕ были кольца не коробчатые, которые стоят сейчас на 40-ковках, которые закипают, прилипают, а наборные были. Были более, ну еще проще, получше. Как на 20-ках, на 10-ках. Вот. Были еще наборные кольца, они очень удобные, живучие долго. А потом уже коробчатые пошли, то есть маркетинг уже пошел, чтобы почаще меняли, заедало все это. Если взяли бы авторские права, было бы класс, ребят.
уже бы в Казахстане выпускали бы эти машины. Ну, немножко переделали, конечно, авторские права если взяли, конечно, кузов получше сделали бы это, но уже все свежее было, металл бы свежий, двигатель тоже, ну, еще модернизированный, чипировали бы его ребята. Вот. Было бы желание только. Но именно вот эта модель, вот такая, ребят, самая отличная. Если бы ее была возможность, были финансы, оцинковала бы, она бы еще 20 лет бы работала. Вот это качество, это вообще машина класс. Сам обслуживаешь, приятно, сам обслуживаешь, сам ездишь, все у нее есть. Бизнес-класс машина, семья, большая казахская семья, власть. У меня дочь инвалид, как вы знаете, помните, я ради нее брал, чтобы было пространство свободное. Она теплая, вместительная, в меру экономичная. Можно еще поэкономизировать. Сейчас я верхний лямбда-зон первый. Попробую заменить его. Ну, чисто буду заменить, попробую еще уменьшить. Вот, но это будет отдельное видео, ребят. Хотел бы, чтобы... Почему, к примеру, вот хотел бы привести пример. Извините, что немножко поговорить пришел. Давно не виделись. Знаете машину знаменитую Hyundai Starex, Стария, вот эти сейчас новые пошли. Вы знаете, что в основе этих машин лежит Mitsubishi Delica? Вы не поверите, но вы наберите, погуглите Mitsubishi Delica, японская машина. Корейцы выкупили права и на его базе сделали Hyundai Staria, живучая, неубиваемая такая, зарекомендовала себя, микроавтобус. Вот. Потом на его базе сделали Hyundai Staria, Robocop автобус. У меня, кстати, есть видео, вот там ссылка на YouTube, можете посмотреть. Такой лайт-обзорчик. Вот, ребят. Поэтому возьмите права, лицензию на эту машину. Toyota Camry XV30 в 30-м кузове. Отличный аппарат. Так, поехали. Меняем. Ал достар, мынаны шештік енді. Мына жерде байқасаңыз, мынаны шешпей тексерсеңіз, мына бай тексеруге болады. Қанша тормозок қалды. Менде мынау жағы ажып тұр. Мынау жағы жоқ. То есть мынау жағы қатты басады, мынау жағы баспай жатыр. Себебі мынаны полностью шешіп, обслуживать ішінде смазка істеп, жуып барлығын. Ішінде, значит, анау поршень жұмыс істемейді дұрыс. Мынау жағы тартып жатыр, анау жағы итермейді. Сол себепті бір жағы жеп жатыр, бір жағы. Сол себепті қазір айырбастаймын, басқасын қоямын. Нормально. Сол қазір шешеміз. Так, достар, мінекей мынаны аштым. Мынау поршень, мынаны қазір ашып, ішін тығып, прокладкасын, резинкасын ашу керек. Арасын аккуратно жыртпай. Сосын одан кейін мынандай қолдаймыз. Лавр сервисі. Многоцелевая смазка вид. Высокая способность. Применяем. Дверные замки защищает дуздан, қардан барлығына. Соны ішіне құямыз. Мыналарды темірлері қазір. Пластинкаларын шешеміз, жуамыз. Оны біз немен, или мынаумен ВД-40-пен. Разница жоқ. Мына жерін тазалап, одан кейін смазка аламыз. Мынандай ВМП авто дейтін, бірақ менікі сары болу керек специально для тормоза. Ондай жоқ, табылмадым. Мынандай жатыр. Для аккумулятор, для клем. Ол да пойдет. Или болмаса жоқ жерде, или мынаны қолдаймын. Шрустың смазкасы тоже мынау фирманікі. ВМП авто дейтін. Фарватыр. Білмей ВМП авто. Или мынаны қолдауы болады. Температурада минус 40-тан 180 градусқа дейін нагрузка шрустары. Внутренний, наружный барлығы. Подшипниктері. Или соны қолдаймыз, мына жерін жағап аккуратно. Алдында таза жуу керек маған. Шешірім просто. Болмайды. Все. Мынаны смазкаламыз қазір, соны реттейміз. И жанынан колодка қоямыз. Жақсылан. Былай қарасақ, нормальный колодка сияқты. Выработка нормальный. Көп емес. Вот мына жер іздері көп көрсек, қатты басқан жоқ. Ішінен қатты басты. Мына поршень жақсы жұмсайды, қатты басты.
Но сыртқысы что-то ізі көрінбейді. Слабылау. Значит, мынау жерін тазалау керек. Так слабо. Жүрмей қалды. Смазка жоқ вообще. Сюда негізі бос жүрек ол, спокойно. Лифт болу, газ курить. Молодец. Вот это все чистим, ребят. Щеткой вымываем вот эти места, потом смазываем смазками. Вот. Сюда манжету отгибаю резину и вот это лавром сервисом промываю. Все, как-то так, поехали. Так, достар, ана манжетканы резинканы байқадыңыз ба? Өте нәзік, очень нежная вот эта манжетка резинка. Чтобы его не порвать, шамал көтересеңіз и потом отека ұстап тұрсаңыз бар қолымен. И второй рукой ішіне внутрь пшикаете. Она впитывается внутри поршень. Это очень важно. Одан кейін мынау темірлерін шешесіңдер. Екеуі мынаны жаслап жуасыңдар. Орнына қоясыңдар. Сосын смазка аламыз қазір. Достар, болды, ешқандай қиындығы жоқ. Сол мына темірлер жуып, содан кейін мынаны аласыңдар. Для хлеба купляют. Өйткені қараңыз, мына жақта құрамында не бар? Защита от контактов, от коррозии, то есть ржавчина жемейді, воздействие, пыль, влага, соль. Как раз қыста астанада жол себетін осылар түз сондай. Поэтому осыны жақтым мен. И то көп емес, мына темірлерге. А байланыс көп жақпаңыз, колодка сосын тормоз семей қалыпсың. Аккуратно, көп емес, сәл жасап смазка темірді. Алдында темірді жуып, содан кейін темірді жасап. Артықтарын щеткамен тазалап. Сосын мынаны қоясыз, қойғанда қараңыз, чтобы спокойно жүрсін мынау. Көрдіңіз бе? Вот так. Спокойно жүреді. Мына жер. Мына тормозок колодкасы тоже шамал жап қойыңыз. Спокойно жүреді былай. Бос. Міндетті түрде обязательно қарап тұрыңыз. Егер мына жақта көп жесе, айырбасаңыз мынаумен. Көресіз поршень ізін. Мен оны айырбасадым. Екеуі қатты басам мына жақтан. Нервно-мерно. Енді қазір ішін шылдадым. Сыртта мынау көгімен темірді айналасын. Былай өткізіп жібердім. Поршень жасылап жусесін. Өйткені қыс келатыр. Қазір зимний баллон қоямыз. Осымен темір жабылды. Осылай жыл сайын айырбастау керек, жігіттер. Ол қауіпсіздік міндетті түрде. Сол қалғандар дөңгелекті тоже айырбастаймын. Артындағы барабан, қазір ол туралы бір айта жейін. Жігіттер, мына жақтан тоже то же самое. Тура осылай надан манжетканы шамалы шешіп, мына пшекеттес обильно жасылап. Ішіне прям көтеріп, ішіне пшекеттес поршенге жақсы жүреді сонда. Сосын мынаны шешесіз, анадағыдай мынаны жуып, сосын смазка аласыз. Қолданып. Сосын шамалы лайфхак айтайын дедім. Жігіттер, мына кейбір кезде баса қойғанда шамалы қалыңдау. Мынау уже поршень орнына келмейді. Стяжка керек оған. Кейбірлер сіз там стяжка болмайтын шығар. Мен не істедім? Қолда лайфхак. Былай аласыз, газ өкілді. Ашасыз и, пожалуйста, мынаумен аккуратно, мынау шеттерін майыстырмай, поршень шеттерін майыстырмай, и мынаумен қысасыз. Сонда ішіне кіріп кетеді, и нормально, спокойно кезіледі. Сонда про обзор авто. Қолдаймыз, жігіттер. Подпискаларыңыз қондыралы басамыз. Ссылканы сілтемен жібереміз контакттері чаттарға. Про обзор автоға. Давайте. Ары. Так, алдына дөңгелектен айырбастадық, жігіттер. Тормозок колодка обслуживать еттік. Ендеше, мынау артында менде барабан көріп. Барабанда ішінде мен айырбастам машина алғанда 2 жыл бұрын барабан өзім. Қазір қойғанда жай қыстың баллон кигізетін емес. Мынау ішіндегісі байқадыңыз ба? Ішінде туған там графит, выработка. Оны қазір не істейміз? Пакет кигіземіз. Міндетті түрде кигіземіз. Сосын мына жақтан сол жерге мынаны тығамыз. Компрессормен үрлейміз. Еще сол графиттердің ішіне, пакеттің ішіне болу керек. Оны демалуға болмайды.
ауасы өте қауіпті. Авалянды. Негізі далада жаз күні сеу керек. Көрдіңіз ба, ішінде не болып жатыр? Қазір соны білеймін. Примерно, түсіндіңіз ғой. Ребят, по поводу этого, уважаемые подписчики, там графит в заднем барабане КМЖ-30. Одеваем пакет, он очень опасен, не дышите им. Одевайте и компрессором выдувайте все вот это, все внутри, все, что есть. Освобождайте его. Все, ребят. Достар, друзья, все закончили. Колодки отслужили, баллоны одели. После этого пройдитесь там рычагом, подтяните хорошенько, чтобы баллоны не открутились. Болты хорошенько протяните еще раз по кругу. Так, все. Значит, все, летние баллоны. Келесі енді подписываем. Баллоны подписываем обязательно. Не правое, ЗП. Потом, когда будете уже летом переобуваться, уже не ЗП, не назад, а вперед будете ставить. Просто для себя запомните, заднее право каталось. Сезон меняйте. Знаете, да, как я объяснял менять? Заднее правое, переднее правое, заднее левое. Так, все, подписали. Так, енді құрметті ағайын, барлық жұмысы біткеннен соң покрышканың рахатын көру үшін келесі жылдары осындай силиконмен, на основе силикона жауып салу керек обязательно, міндетті түрде. Сонда резина жарты жыл жатады да, жылы жерде ескермейді де, содан кейін жақсы болады. Я мысалы мынандай қолдан на основе силикона дейтін не смывается водой, придает блеск. Осылай жауып тастайсыз, шамалы тұра тұрсын 1-2 сағат, сынсын. Сосын жылы жүре қоясыз сақтап. Сондай әр сезонда ұқсайсыз керек, любой зимний, летний. Сондай күшті болады. Сол каналды қолдаймыз, қоңырау басамыз. Әр чатқа жібереміз видеоны. Ескерсе жақсы баршамызға. Ребят, каждый сезон так делаем. Силикон там промазываем резину. Тем более резина, если дорогая, премиум качество. Тем более надо ухаживать. Инфляция нынче, все дорого. Давайте, ребят, подписывайтесь на канал, нажимаем на колокольчик, рассылаем всем своим контактам, чатам. Все, пока-пока. Про обзор авто.